Солтүстік Қазақстан мен Қостанай облыстарында су тасқыны болу қаупі жоғары. Бүгін бұл туралы ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов үкімет отырысында баяндады. Оның айтуынша, сәуірдің алғашқы 10 күнінде Ағмола мен Қарағанды өңірлерін су басады деген болжам бар. Бірақ бұл уақытқа дейін бүкіл қызмет көктемгі су тасқынына тосқауыл қоюға дайын болады деп сендірді министр. Ал премьер-министр Бақытжан Сағынтаев бұл мәселені жіті бақылауда ұстауға жеттігін айтты. 24-25 наурыз күндері солтүстік Қазақстан және Ақмола облыстарын тікұшақпен аралап, аймақтағы жағдайды әуеден бақыладық. 29-ы Қарағанды өңіріне баруды жоспарлап отырмыз. Кеше Сырдария өзен тасыды, бірақ бүгінде ол жерде тұрғындардың өміріне еш қауіп жоқ.